Қонақ келгенде уақытыңызды үнемдеп бір қамырдан екі түрлі пирог, яғни сметаник және восточный пирогтарын оригинал рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіз. Ал енді қамырын жасауға кірісейік. Ол үшін бөлме температурадағы 72 немесе 82% майлармен өте күшті шығады, немесе кәдімгі пампушкамен де жасай берсеңіз болады. Ұн және разрыхлителімізді үшеуін қосып жақсылап біріктіріп аламыз басын. Жұмыртқа және қантты біз бөлек ыдысқа араластырып құятын боламыз, себебі қантты салғаннан кейін ол ерімей қалуы мүмкін. Мінекей осылай ұнды қоспамыздың арасын жақсылап біріктіріп аламыз. Барлығын біріктіргеннен кейін бөлек ыдысқа қант және жұмыртқамызды салып, қантты ерігенше жақсылап венчикпен араластыратын боламыз. Осы құрам ең негізгі және оригинал құрамы болып табылады. Осымен начинкасын бөлек қылып, әртүрлі пирогтардың рецебін жасай берсеңіз болады. Мінекей сұйық массамыз дайын болды. Енді оны жаңағы ұн қоспамыздың үстіне салып, жақсылап басын біріктіріп, қамыр илейтін боламыз. Дайын болған қамырды міндетті түрде 20-30 минутқа тоңазытқышқа қойыңыз. Мінекей менің қамырым дайын, оны теңде екі бөлікке бөліп, жақсылап жайып шығамыз. Мінекей біз бірінші болып восточный пирогтың начинкасын жасайтын боламыз. Бізге керек заттар жаңғақ, кішміш және өрік керек болады. Барлығын жақсылап майдалап алатын боламыз. Және осы кезде айта кететін құнды ақпараттардың бірі, міндетті түрде восточный пирогқа 3 желания сгущенкасын пайдаланыңыздар. Мен кішкене арзандау шелектегі сгущенканы пайдаланғандықтан менің восточный пирогым аппақ болып қалды. Мінекей менің восточный пирогымның начинкасы дайын. Енді қамырымның арасын вилкамен тесіп, жаңағы сухофруктыларымды реттілікпен орналастырып шығамын. Ал енді сметаник пирогымыздың начинкасын жасайтын боламыз. Екеуінің негізгі тесталары бір болғандықтан начинкалары бөлек. Ең алдымен сметанамызды ыдысымызға салып алып, үстіне крахмал, яғни кукурузный крахмал қосамыз. Бұл ең басты фишкаларының бірі. Кукурузный крахмал және де кішкене иісі әдемі болсын десеңіздер, ванилинді міндетті түрде қосыңыздар. Хош иіс беретіні анық. Жұмыртқамызды қосып, біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Тестамызды основасını осылай реттеп, вилкамен жан-жағынан тесіп, дайын болған сұйық массамызды начинкасын үстіне құйып, осылай бір-екі рет ұрып, арасындағы ауаларды шығарып алуымыз керек. Бортиктерін міндетті түрде вилкамен басып шығыңыздар. Мінекей менің екі пирогым дайын, енді духовкаға салып пісуін күтеміз. Мінекей ыстық иісі деген керемет пирогтарым дайын болды. Осылай ыдысынан шешіп аламыз, бортиктері сынып кетпесін байқап шешіңіздер. Мінекей восточник және де сметаник пирогтарым дайын. Қонақ келгенде уақытты үнемдеп бір қамырдан екі түрлі пирог жасап, жақындарыңызды қуантып, лайк басып, комментария жазыңыз.